Emес бұл жігіт желік, мен сені жақсы Яна көңіл күйлеріңіз қасам, манағыдай настроение жоқ, шапалақ жоқ. Осындай шапалақ соқпайтын жерде бір айтатын сөзім бар еді. Яна ағайындар, сіздердің нарсын деймін, қуаныштан қуанып қалсын деймін. Дәл бүгін осы тойда Алла жазып, жұлдыз бағым жарқырап жансын деймін. Шапалақ ұрмай отқан нар қыздардың жігіттері басқа қызға барсын деймін. Шапалақ ұрмай отқан жігіттердің қыздары байға кетіп қалсын деймін. Шапалақ ұрмай отқан ағаларым осы тойдан шыққасын правасынан айырылып қалсын деймін. Шапалақ ұрмай отқан жеңгелер де ағаларым шапалақпен салсын деймін. Шапалақ ұрмай отқан аталардың пенсиясы қысқарып қалсын деймін. Шапалақ ұрмай отқан әжелердің шалдары бір-бір тоқал алсын деймін. Ал ұр шапалақ қаттыра. Кетіңіздер ағайындар. Бір тоймен жоғылып жүзген ғазап, айтыныңда теңіздің жүздің ғажап. Бауыраман басаман тұрған шақта басқасына қайғырмас біздің қазақ. Асаба боп топ бастап туыстағам, тойға келген бар адам туысмаған. Алдыңа келгеніңде аса кешіп, ата тегін қаза кен қостанған. Шартсың басын деп тіле шарайна күн, ағайын емес педі бар айбатың. Күйеу келтір қыз ұзату тойыңды бұл, деп бекерге айтпаған абай ақын. Дастарханның сусыны балдумадай, ағайын жұрт қалмасын жарқылдамай. Бүгінгі той думаның ғасырға тең, ағайынның ақ тілегі асылға тең. Қазақтың қазақтығы ғажаптығы, шат-шадыман дастархан басында екен деп ағайындар. Кереметте ақ дастархан басынан екінші ақ дастарханымыздың алғашқы ақ тілегін бергім келіп отыр. Осында бір топ, ағамыз бен тәтеміздің бір топ достары келіп отырген. Атына тап түстемей қойын, бір топ 66-лар десек те болады. Келіңіздер Асабаның алаңына. Екі алып ақ тұрдым. Шағалтай бейік, кембір. Алатай бейік. Барлықтарыңыз аман болсын, екі жас бақыт болсын. Ой, бәрекелді, осы кісілердің тілегіне қосылатын осында Қайыржан Жұмакүл. Келіңіздер, ататалған кісілерге. Бір топ 66-лар деп шақырам, негізі Қайыржан Жұмакүл. Келіңіздер, сіздердің де кереметте ақтілек болсын осы кісілермен бірге. Балдардың тойы той болса берсін. Жаңадан келген құда-құдағылар бүкіл ауылдарыңыз қайырлы болсын. Екі жас бақытты болсын. Тек қана сіздердің емес, бұл ел болсын. Құрметті ағайын туыстарына бүгінгі Сара өлесінде үлкен той жатыр, той бол жатыр. Сол тойдың иесі Тірай мен Нұржамал бүгінгі екі балаңның отау құрған тойы құтты болсын. Құрған шаңырағы биік, терезесі тең, керегесі тең болсын, іші жанға, сырты малға толсын. Бақытты болсын балалар әрқашанда. Ал құрметті қонақтар, міне біз бүгінгі тойда 10 жылдық оқыған Нұржамал мен Тірайдың отбасының үлкен тойында жиналып отырмыз. Келіп жатқан
құдалар, жаңадан болып жатқан құдалар, қадамдарыңызға гүл бітсін, 2 жас бақытты болсын, үбірлі шүбірлі болып, осы 2 жаққа да сыйлы, сүйкімді болуына біз тілектеспіз. Гүлжамал Край, екеуін бірге жасап, осы балаларының қызығын көріп, немере сүйіп, сөпсек сүйіп, тағы немере сүйіп, солай ойнап, жайнап, күліп жүре беріңдер. Міне бүгінгі тойда біз Нұржамалды сондай Крайды көтеріңкі көңілді көріп отырмыз. Мысалы, ешқандай қобалжу жоқ, шаршау жоқ, мұңаю жоқ. Керемет сондай бір той өткізіп жатыр. Мен Нұржамалға қарап қызығып отырмын. Крайға қарап қызықтым. Қалай билеп жүр, тамаша. Осылай болу керек негізі. Мінекей біз сол сыныптастарымыздың қуанышын бөлуге келді. Қуанышына әрдайым ортақпыз, тойларын қойғыласын. Тілектің дай береді бізде. Сыныптастарының атынан сыйлығымыз бар ашаға, соны табыстаймыз. Енді мен Нұржамалға берейін, Крайға берейін. Үйдің иесі Край. Сыныптасының атынан Нұржамалға беріп Крайға берейін. Қалағайым оларды жаңғырасын жаңай оларды. Сарайымды келуге ұрт қамалай қолының бақты. Ай бәрекет, тілектеріңіз қабыл болсын. Ал бір, барлықтарыңыз тілек болсаңыздар, естелік фото. Кім қалқылған кісілер бар ма тілек? Ой бәрекет. Ал, бірінші естелік фотоға түсіп алыңыздар, я? Той еліне жалғайым деп, осында бір топ көршілер келіп отырген. Ағамыз бен дәдеміздің бір топ көршілері Дулат Ботагөз бастаған, Марал Күләш қостаған, Данияр Диана, Рамазан Алмагүл. Ал, көршілер қауымы келіңіздер. Бүгін үлкен тойға жиналып отырмыз. Көршілер қауымы келіп отырған. Мен өзім Край Нұржамал екеуміз бір шатырдың астында тұрамыз. Құдай бұйыртып, биылдың өзінде 21 жыл болып қалды деп көрдіңіз. Отырған қонсыз бәрі құтты, балалардың бәрі көз алдымызда өсіп жатыр. Мен келгенде кіп-кішкентай ғана жүретін Бекзатым, о, бекінайым сол мінекей. Бүгін үлкен қадам жасап жатса, қайырлы құтты болсын. Келіннің аяғынан, қойшының таяғынан дейді. Тұра-тұра. Келінді шын айтан көптен көріп жүрміз. Өзі елі сақтан мен заводың сырттан қарап тұратынмын дейді. Бетін ашқаша көрмей қойды. Сол күнге де жеттік. Рахмат, келін жаман емес. Өзім сияқты ашық, ақ көңіл. Шамасы имандық болу керек өзі. Мен де имандық сорғылағының жігітімін қой бақтай берейші бар өмірімізде. Мынау енді тағы айтатынымыз Край, Нұржамал. Мынау сіздердің енді кішкентай кенжелерім ғой. Кезінде бір 30 мың теңгеден пайда көріп айтатын кезде айтатын Бекзатта көресіздер бұл пайданы. Міне Бекзат осы семьяның тірегі асыраушысы болады. Өздеріне қамқор болсын, көмекші болсын. Ертең қартайып шалып, зар жағалап жүргенде көмектесіп болса бәрі біздің шаруамызды атқарып рахматымызды айтамыз. Әр уақытта кең дастархан болып осы дастархан басында көкші көлем болып, тату тәтті, бас аман, бауыр мүтін болып қосыла береді. Ассалаумағалейкум, құрметті қонақтар. Жағынан болсын, 2 жас бақытты болып, бақытсызды тілеймін. Thank you.
ең дастарханда қуанышқа жайылыңыз. Ең бастысы барлығымыз дені сау болып, бақытты болсын. Ой, бәрекелді, ақ тілектеріңіз қабыл болсын. Сіз сияпаттарыңызды табыстап, естелік суретке түсіп алыңыздар. Рахмет. Дауыстарың қашанда осындай жарқын болсын. Құлақтарың толған алтын болсын. Сендердің әндеріңе шапалақ ұрмаған адамдар келесі жылы марқұм болсын. Жастарды бекер алдырған жоқпын. Кереметте бекзат ана жаққа өтесіңдер, кереметте құшақ киім билейтін боласыңдар. Мен барша достарын шақырамын осы алаңға. Көрдім өкінгі көздеген Тағдырымның тағыда Сүйемедің өзгеден Жайғасқанда жаным жаныңа Сүйеледі соң жанегем ой Айнаспанда қарап сағына Мен өзімді сүйе беремін Әр сағатты армап әр күнді Қылығында тәтті тартымды Болмысың осы қалбыңды сүйе беремін Әр сағатты әр күн әр кезде Өздемеймін сендей жанды өзге Жүрегімде жаным бар кезде сүйе беремін Әдемісің гүлді Сен жадырап күлгенде Жадырайды жаным жермеді Бұртиясың кейде бұлдаңып Өкпелейсің айтпай
беремін. Бексаттың достары осы жерде айқайсың. Айдан деген сөздерім бар манадан. Айдан ажан, сен Бекзатқа адал бол. 40 қыздан сені таңдап қалады. Еркек деген шаңырақтың тірегі, бұл сөзімді шығарма еш санадан. Өнемдеді үйге келген табысың, түген деме жұмсаған даладан. Еркектерін ертіп келсе бей уақыт, күліп бердің, болсын мейлі қаранан. Жылай беріп мазамдалып болды деп, қаша көрме Құдай берген баладан. Қосақ Құдай бір-біріңе иілсең, аямай бір қол соғады мұна отқан бар адам деп жастарға бір қошемет соғып, орнына жайғастырып. Жастарымыз бақытты болсын. Элементте тағы да тілектің кезегін бергім келеді. Осында бір топ аға жеңгелері делінген келе. Тынымбай Данабеке бастаған, Қалихан Ағерге қостаған, Ғалибек Марал, Әлімгерей Жібек, Ғалымбек Сандуғаш, Алмат Бақыт, Бауыржан Гүлжанат, Дархан Райгүл, Серік Ұлбосын, Жандос Тоқсұлу, Жәнібек Мереке, Білімжан Қарлығаш, Қайрат Айдос, Дина, Наурызбай Ақтоты, Асылбек деген кен. Келіңіздер. Аға жеңгелер, сіздерден ақтеліп болсын. Құрметті ағайындар, құдалар, тәуелар, қадамдарымыз құтты болсын. Осы тойларда барлығымыздың басымызды қосуға себепкер болған екі жас. Бекзат, Айдана құрып отқан тойларының шаңырағы биік керегесі кең болып, іші жанға сырты мағрат olsun. Үлгілі отбасы болыңыздар. Елімізге өлі қалқылы қалаулы үлкен азаматтың елді жасау. Осы аспанның ашығы заман кеш көп. Елдің үлгілі отбасының бір болыңыздар. Екі жасқа жақсы тілектер айтып отыр, бәрі періштер алып жағынан болыңыз, мен апырда сенің жағада. Құрметті қонақтар, Құда Құдаларға садамдарыңызға гүл бітсін.
şangırақтарым дейік, болғанасы бақыт болсын. Осы күн әрқашан көп болсын. Ал мынау Кірайгүл атам дегенше тойларымыз тойға бассын. Ал менің келін мынау құрып атқан шаңырақтарымыз биік, босағаларымыз берік болсын. Әрқашанда тек шаңырақтарымызда той болсын. Біздің отбасымыздан Ой, бәрекет, ал ақ-тілектеріңіз қабыл болсын. Ал ақ-тілектер аға жеңгелерінің ақ-тілегін жаураймыз деп осында бір топ интернат ұжымы және алтын дала ұжымы және бекзаттың ұжымдастары деген екен. Осы кісілер бар болса азаманың алаңына келдіңіздер. Интернат ұжымы, алтын дала ұжымы және де бекзаттың бір топ ұжымдастары. Крайдың ұжымдастары болып келеміз бұл жерде. Крайдың екі бала бақыт болсын тағы. Мұзамайдың қыстарын көрінді. Құдалар көрден орындарыңыз қайырлы болсын. Екі жас бақыт болсын. Енді бізде край білесіңіз, жігіттердің бәрі сыртта болсын. Алауға деп тұрмыз, ай екеміздер. Шағын балақымыз бар. Астауға жатырмыз. Қақымыз. Құрметті қауым, аға жеңге бүгінгі қуаныштарыңыз құтты болсын, қуаныштарыңыз ұзақ болсын. Бекзат айнана бүгінгі көтеріп жатқан шаңырақтарың берік болсын, босағаларың берік болсын. Отбасыларында тек қана қуаныш той болсын. Жұмыста табысты болып Бекзат әрқашан биік белестерді бағындырып, ортамызда қуаныш тойда кездесе бақытты болыңдар. Крайында жаман, мынау балалардың көтеріп отқан шаңырағы биік болсын, керегелер кең, терезелер кең болсын, екі жаққа да сыйлы келін болсын. Осылай немере шөберелер көбейіп, солардың ортасында жүре береді. Мына екі баланың аяғының астында креміміз және ақшалай сыйлығымыз бар. Ешкім ең ұшақ қояды, қосатындар бар ма? Ал бүгін сый-сапаттарыңыз табыстап, естеріңіз сурет жасалысыңыз.
Енді бір қызықты бір конкурс болсын я, маған бір ортаға 4 ер адам келсеші өзінің еркімен. Кім? Атын атап түсіністеп шақырмай қойын мен. Өзі мен шығам деп, мен бүгінгі осы тойды көтерем деп. Нағашылардан болсын, достарынан болсын. Кім бар? Сонайды, орысша фрукт дейді ғой, қандай жеміс. Алма, банан, жүзім, не бар? Қандай? Жүзім. Жүзім. Саған? Алма. Банан. Банан. Апельсин. Апельсин. Мандарин. Енді осы жеміске ұқсайтын бір қыздар тез ақ біледі. Тойдағы актерлар бөлек болады. Кім бастайды? Екеуің бастайындар, е? Екеуің. Кел, сен бастағың кел. Сендер кішкене арғай тұрыңдар. Мына жерде бір орындық болса бізге. Ар жаққа отыра қой, е? Мына орындықты бізге берсең, сен келе қой. Десем, сен өтірік ұйқынан тұрасың. В общем, солай. Қазақша түсінесің ғой, да? Ал, маэстро, музыка, жігіт. Ерде қыз жібек атты ару өмір сүрген екен. Ертесіне жібек ұйқысынан оянып, күйгіз үйден далаға шығады. Күйгіз үйде де есік болған. Далаға шығады, айнаға қарайды, шашын қарайды, оң жаққа қарайды, төлеген жоқ, сол жаққа қарайды, төлеген жоқ. Басы ауырып кеткен жібек бір шкөк темекі шегіп алады. Мені талқаның жейіп тұр ғой, ой жібек шекпеген сен ашық көрмегенсің ғой. Жібек қайттан күйгіз үйге кіріп кетеді. Бір кезде төлеген, ой бәрекелді. Төлеген жалпы жібекке немен барған? Атпен, алдында бір кісі драйвермен дейді. Ал, атпен барған. Бір кезде төлеген Ақбоз атын шақырады. Атыңды қалай шақырасың? Ақбоз атын келіңдер. Сен бір жолдас балаң шақырып атқандай шақырды ғой. Мен саған ат шақыр деймін, ат. Ат келген жоқ, атты қалай шақырады? Кім біледі? Ағаларым барша, қалай шақырамыз жылқыны? Ой, сіздер әдемі жылқыны үркіттіңіздер ғой. О, міне келді. Енді атыңды сипа. Сипа, ерте. О, аққа келді сипа. Мінді жібектің ауылына қарай шап. Алды шапыласынан. Атын қалып қойды ғой өзің үттері тұқа деймін. Ішекке деген жоқ. Атқа, ат деген бейік болады. О, енді жібектің ауылына шапыз шапаласынан. Енді атпен бірге күйгіз үйге кірмей шығасың. Аттан түсті, ағама бере тұр, ағам текке отыр. Ал, енді Жібекжан деп айқайлады. Жібекжан! Шайқысың естейтін, Жібекжан деп қалды. Жібекжан! Бір кезде жібек күйгіз үйдің сыртынан шығады. Ой, бәрекелді. Ал, болса да жібекке келген кезің жібектің қолынан ұстап, ауылына алып бар. Ал, қолынан ұста да, ал, біз сол кезде аямай қошынып сорамыз ал. Кеттік майыз. Жібекжан. Былайче, айналайын Жібекжан. Айналайын Жібекжан. Анау тұрған аққуларды көрдің ба? Анау тұрған аққуларды көрдің ба? Екеуміз солай жүзейікші. Екеуміз солай жүзейікші. Сол кезде сен айтасың, қой төлеген жүрек енді көтеріміз су болып деп. Общем, өзгече. Өзің ойыңмен айт. Өтіп бере берсей, ой Жібекжан, сені көріп ұнатып, анау қырдан келген жайым бар деп. Кейме бер. Жібекжан. Сен бәрі жақсы ма? Сен вакцинадан кейін осындай жоқ. Мұнауың таза торымыз ғой, кім бар басқа? Басқа кім бар ауыстыратын? Кім? О, кел, о! Мұнау ойынға емес бір бой бестөлеуға шығатын адам сен Джози Альдоға ауыстырайын? Ал, өзің сезіміңді бітір. Күшті ол.
Айналайын Жібекжан, саған деген сезімім сонау саған жетем деп осы асуладан асып бейнесіден безіп көрмеген күнім жоқ десең. Мен саған сөз сал дедім, жағдайыңды айт деген жоқпын. Сен кәдімгі жағдайыңды айтып отырсың одан кәдімгі қиын болып тұр маған, бір қарызға ақша сұрайын деп тұрған сияқтысың сен. Сезіміңді білдір, сезіміңді күшті қылып, айналайын Жібекжан деп күшті келеттің ғой сол. Айналайын Жібекжан. Өзіңді бір көргеннен ұнатып, саған деген сезімім. Оршын, Жібек, не дейсің? Мамамнан сұрайын дейсің, маған не дейін дейді? Айт, мамамнан сұрайын де. Сен де вакцина алған жоқсың ба? Вакцина алмағандар үсті ватыр кечеймеді, пикке күле өрет дейді өздері. Ал айт, мамамнан сұрайын. Мамамнан сұрайын. Ой, бәрекелді. Сол кезде біз мамасынан сұраймыз. Жастар бір-бірін сүйіп тұрса, не дейін? Әрине, біреудің қызы сізге бәрібір. Біреудің қызы емес сізге, конечно, бәрібір. Тұрыңдар, кет қалмаңдар, тұрыңдар. Сонда арқаға тұрыңдар. Ал, екінші кім? Кенжелігін құрсын. Кел. Жібектің баяғыда шаш сары болған. Сіздер көрмегенсіздер просто ойын. Ал, отыр. Үйіңе бара қой. Оян Жібек. Күйгізейде далаға шығар. Айнаға қарай. Шашын тарай. Ой, бір кезде тырнақтарына қарай. Тырнақтары ұзын екен. Қазақта жақсы сөз бар ғой, тырнағы ұзын қыздың мұрны таза болады деген. Бір кезде Жібек онdan кетіп күйгізейін кетті. Ой, бәрекелді. Мынауың таза мауыз. Күйгізейден далаға шығады. Шығады. Күйгізейде есік бар. Бар, есік бар. О, бір кезде Ақбозатын шақырды. О, міне келді. Ал, Ақбозатын сипайсың, ерттейсің. Ерттеп, о, Ақбозатқа секіріп, міне бір кезде. О, енді Жібектің ауылға шапта Жібек тақты. Сен аттан түспей бірінші. Атпен бірге күйгізе келіп көріп тұр ғой. Ағамын қандай, ағам не түлке отыр, ат ұстап отыр, осыған мал жинап отыр. Ал, енді Жібекжан деп айқайлайсың. Ой, Жібек! Сен Жібек шошқан ғой. Жібекжан. Жібекжан күйгізейден сыртқа шығып, Жібек алып, ауылға. Алдынан не істейді? Алдынан. Ал, шағынды. Ал, сіздер қошемет соғыңды арташты. Ой, Ой, Жібекжан. Ел мақтаған жігітті қыз жақтаған. Дұрыс айтып өтіңіз. Ел мақтаған жігітті қыз жақтаған. Не деп айтады еді? Мен саған үштен көрмін. Тұрмысқа шығасың ба? Не біледі? Сен кәм прикол ұстап суынаған. Не дейсің сен? Жоқ. Конечно, мен де жоқ деймін. Қуама, менің 30 бас қойым бар, 80 бас шықты, екі үйері жоқ боларын бір менде деген адам. Өтір кетеді, Ниссаннан бастадым жоқ. Дәлелдеседі. Қойларым ай! Өшім, сен бұған шығайын деп түсін малдарын жайын деп түсінбедің сен. Саған не керек өзі? Жоқ, мен жылқысы бар адам ауысамайды деп кейін просто. Не дейсің енді? Саған сезімін білдіріп, анау ауылдан келіп тұр. Амасынан сұрасыншы, амасы. Жоқ деп тұр. Енді я дегіз, көрдің бе? Жаны я деді. Ой, не десейін. Береп берейін бә десең. Шабала бармайсың.
естімеген ән салсам бекем. Ой, дейма қалай. Билеп беріш дегеніз. Зерлігуде олмайды? Жоқ, зерлігуде. Ер азамат қыздың алдында зерлемеген. Сен зерлеш десің. Сынбай деген мұна қыз ашы. Мен жіктерім жоқ қой. Ой. Не оқиды? Айналайын Жібекжан. Нормально адамға кеттік қой конкретно, сынбай мама тетпен келісейік. Я, деш? Жоқ. Ой, мама қыздарды қой мені. Я, деш? Я. Құрсын, дым вкусың жоқ екен, бірақ я сенің. Оянып, күйгізуден далаға шығады. Ой, бәрекелді. Бір кезде Жібек артына қарай, Бекзат орнынан тұрар, естіме қайтып орнынан отырады. Жібек артына қайтып қарай, Бекзаттың қасындағы досы орнынан тұрады. Бекзаттың қасындағы орнынан тұрады да столға басын бұрады. Ей, өтірік айтамыз. Бір кезде күйгізуге қайтып кетті. Оның зевілген есіген төлеген ұйқысынан оянып, күйгізді. Сен төлегенге қарағанда Бекежанға қатты ұқсайды екенсің. Қалай шақырасың? Сен ағылшынша шақырады екенсің. Күшті қып шақырсың? Ой, бәрекелді, атың келді. Сен атыңа қырым келген кәттің да бірмен. Күшті қып енді сезіміңді білді. Жібекжан ау. Бір өзін ашық болу. Маған тұрышта шығасың ба? Сен неге прикол ұстай бересің бе? Саған кәдімгі серьезный сезім білдіріп жатқан жоқ па? Бұл өтірік құрсын. Өтірік кино ғой, кинода жүрім деп ойласай. Сен адал жан жасамайды құрсын маған, иә деп. Сен қайттан жасасын. Күшті қып жаңағыда. Даусыңды естіріп қойшы, ұялмай халық қарап айтсаң, маған қарап айтып тұрғанды. О, Жібекжан ау. Өзімді өзімді бұйға шықтым. Баған тұрысқа шығасың ба? Өтірік жаман айтады екен, иә? Не дейсің? Иә, қош емет соғай. Үшінші жоқ. Бана ғой. Көрдім сені, ғой? Жібек атты ару өмір сүрген екен. Ертесіне Жібек ұйқысынан оянып, күйгізуден сыртқа шығады. Ой, бәрекелді. Оң жаққа қарай төлеген жоқ, сол жаққа қарай төлеген жоқ. Бір кезде төлеген деп айқайды. Төлеген! Жастап айтсаң да менен басқа ешкім естіген жоқ. Сен шошу да білмейсің ғой. Шошу ояншы күшті қып, көрейік қалай шошитыныңды. Қайттан күшті қып, ұйықтап өтірік ұйықтап и бір кезде шошу оянасың. Сен кәдімгі бір шошуың да бір екен. Күйгізуден далаға шығады. Ой, бәрекелді, бір кезде Ақбоз атын шақырды. Ал. Қалай шақырасың? Хрум деген не сатқа? Атқа хрум берейін жетсің бе? Қалай? Храу. Ал, Ақбоз атын келді, енді Ақбоз атынды ертіп, секіріп мін. О, атқа секіріп. Мін да Жібектің ауылына шық. Ал, Жібекті алып кел. Сен қара кесектің неге ребін айтып отырсың өтірік. Рұстам айт, кішін жақындырақ. Жібек ау, аймен жүзін. Сен неге дүрілдеп тұрсың? Қорықпашы қысың. Тіке қарамашы да сен қорқып тұр.
Тұрқысын. Түкідіріліп тұрған сол. Жібек-ау, айдай жүзін менің. Сен енді қинасам жылап қоятын сияқтысың бір түкіге арасың. Күшті ғой. Жібек-ау, айдай жүзін менің ғашық болып алдына келіп тұрмын. Маған тұршыққасын ба? Ол? Сен не дейсің? Яғни, қошемет соғайық. Ал, енді көрейікші мұналарды. Қайсысы сіздерге ұнады? Көрейік. Мен қазір 4-ші жұп деймін шапалақ соғасыздар. 3-ші жұп шапалақ. Кім күшті нестеп соған сый-сияпатымыз бар. Ал, 4-ші жұпқа шапалақ соғасыздар ма? 3-ші жұпқа қандай қошемет бар? Қашы, нөл. Барыңдар бар. Кел, 2-ші жұп. 1-ші жұпқа қандай қошемет бар? Молодцы. Ой, бәрге тойда тобықтай болсын. Ал, 2-ші жұпқа сендерге мінекей. Тұша, саған ешкім кеттемесің. Отырған жерде сен ешкім шеттемесің. Саған тарақ басың екенде биттемесің. Ал, қошемет жоқ қойыңдар. Ал, жігіттер рахмет жайғаса қойыңдар. Назгүл, Жәнібек, Таңгүлі, Әсет, Нұрбәти, Нұрислам, Жансая, Дархан, Динара, Жасталап, Гүлшат, Нұрбол, Абу, және де жиендері Жасұлан, Айман, Сапаргүл, Сымбат, Талшын, Бақытжан, Ерғанат, Перизат, Ерсайын, Жұмабеке, Бақтияр, Ерасыл, Бердібек, Жаннұр, Таймас, Тамирис, Ләззат, Гүлнұр, Бекнұр, Мансұр, Аяна, Бейбіт, Аяла, Сания, Сабина, Сұлтан, Сапина, Зәуре. Ал, бөлелері, жиендері, сендер білен ақтырек болсын. Жамал, ақтен жан-жан, әліптенде той боладым. Той боласын, сүтпен жөнінің бекзат, отау тігіп шаңырақ құрыватыр. Шаңырақтың ашында дейік болсын, жасауған дейік болсын. Тегін сәулетті қуаныш той болсын. Келді жылайынды, әңгәлі шілдеқанаға келейік. Тек жақсаттың. Мынау шешенің тір кезінде бір аманаты бар еді, соның бүгін орындайды, үлгенді ой деймін. Мынау кірай жиені бар, соған баласына бір жылқымыз дейік, соған бір жылқымыз бар. Заводқа шаңырақтар бейік болсын, себебі бақытты болған, тек осы шаңырақта қуаныш той болсын. Ал Бекзат, Айдана, бүгінгі қонақтан шаңырақтан бейік болсын, керегерін тең болсын, іші жанға, сыртын малға толсын. Тек қана бақыт тілеймін, Алланың назарында, бақыттың назарында орнап тұрып жүрегім. Ал құрметті қалайық, мынау тойымыз тойға ұласын, біздің бөлеміз Бекзаттың бір баса екеу болып жатыр. Осы 10-шы шілдеден бастап қуанышты күнге қуанып жатырмыз өзіміз. Бекзаттың студент күндеріне куә болған, қолына құсын қондырып отыр. Бақытты болыңдар әрқашан. Тек қана жүздерің жадырап, осы шаңырақтың шаттығын арғартай жалғастыра беріңдер. Ендігі отбасыны арғартай жалғастырушы сіздер, біздер осы ұрпақты жалғастыратын, ата жолын жалғастыратын, неке қасындағы мана Жансаяға да айтып жатырмын. Ендігі үлкендердің жолын жалғастыратын жастар мынау біз. Сондықтан осы кейінгі келе жатқан кейінгі ұрпақтың сыйластығы, ынтымақтастығы кетпесін арамыздан. Сіз біздесіп сыйласып жүре берейік. Құдалықтарыңыз 1000 жылдық болсын. Осындай тойымыз тойға ұласып, бір-біріміздің тойымызда
куә болып жүре берейік. Аға көте тойларыңыз құтты болсын. Бекзат, Айдана, бақытты болыңдар. Денсаулықтар мықты болсын. Алланың назарында, бақыттың базарында болыңдар. Барлық айтылып жатқан тілектер періштенің құлағына шалынсын. Бақытты болыңдар. Құтты болыңыздар. Ал Бекзат ағаке бүгін шаңырақ көтеру күндерің құтты болсын. Үйдің іші жанға, сырты малға толсын дейді. Керегілерің кең, терезелерің тең болсын. Келіп жатқан құдалар қадамдарыңызға гүл өтсін. Өмірде үйленгенде өкініш, үйленбегенде өкініш дейді. Өкінішің құтты болсын ағашы. Бәрекелді тілектерің қабыл болсын. Ал бір сый-сапаттарыңыз табыстап, естелік суретке түсіп болыңыздар. Бекзатыңыз құтты болсын, бір жастықта қатайыңыздар. Бүгінгі айтылып жатқан барлық тілектер періштенің құлағына шалынсын. Осы орайда сіздерге өлең шумақтарын арнағым келіп тұр. Жалғастырып кеше менен бүгіні, еске саптыр ата дәстүр бұрынғы. Міне тағы бас қосты ортамызда, екі жас ұнатқан сон бірін-бірін. Бақыт қонып Ағотаудың түндігіне, тағы сезім нұры күлді міне. Қол ұстасты жұбайлар салтанатпен, жарастығы сай келіп бір-біріне. Бергеннен соң қос жүрек сенімге еріп, той жасады тағы да елін болып. Түсіп жатыр мінекей Ағотауға іргелі, елдің бір қызы келін болып. Ал бір естелік суретке түсіп алыңыздар. Бекзаттың бір достары келіп отыр я. Құрдастарым, жолдастарым, қуаныш қайғы мұңдастарым, сендер барда өмірде жас шағым бар, ұмытылмас ай жылдар басқағымдар. Құрдастарым өздерің болмасаңдар, қалжыңымды көтерер бас тағымады. Бекзаттың бір достары, класстастары, достарын шақырамыз. Қыршылдар сүйіншілер. Тілек сендерден болсын. Ал жігіт жолда сөзін бастайсың. Бек адоздық, Айдана, ойларың құтты болсын. Ойнап көріп арамызда жүре бер. Осы достарыңа сый болу. Келесіде шілеханалар дискөрінде естен беріп. Бекзат, Айдан, тойларың құтты болсын. Шаңырақтарың биік, керегелерің кең болсын. Бақытты өмір болмайды деп, бақыт сәттен көреміз. Бекзат, досым, құтты болсын, қосын. Бақытты болыңдар, өбірлі, шүбірлі болыңдар. Тек қана бақыт болсын. Бекзат, Айдана, құрып жатқан шаңырақтарың берік болсын, керегелерің кең болсын. Бағанадан бері айтылып жатқан тілектердің барлығы періштенің құлағына шалынсын. Тек бақытты болыңдар. Ассалаумалейкум. Тілек раяға ұлдарыңыздың шаңырақ көрілген құтты болсын. Болсын бақытты бол. Осылай болған алдында ойнап жүре бер. Айдана, Бекзат, бүгінгі тойлар құтты болсын. Енді біз осы құрбылары Айдананың қуанышымен бөлісуге келіп отырмыз. Айдана нағыз сынымыздағы біздің алдымызда үлгі болып жүрген қыз. Барлық салада ән, би, спорт, барлық салада алдымызда жүреді. Барлығымыз ауыл болып, үлкен барлығы арманда жүреді. Айдан біздің келін болса ғой деп, потому что Айдан, например, жігітінің, Бекзаттың мерейін үстем ететін қыз, отбасын, барған отбасын биікке көтеретін қыз. Сол себепті осындай арман болған қызды алып отырсын. Бекзат, біздің қыз саған аманат. Бар айтатынымыз сол Айданаға әйел бақытын тілейміз. Мана мешітте жүрген кезде енесі де Айдон деп біртін сүйсініп айтады екен. Соған қарап бізде ішіміз жылып қалып, Бекзат та ат үстіне түсіп қамқор болып жүр. Сол бар айтатынымыз бақытты болсын, әйел бақытын тілеймін Айдана. Бека бауырым, бүгінгі көтеріп отқан шаңырағың биік болсын. Айдана екеуің бақытты болыңдар.
әрқашан өмірдің қиын жолдарынан бірге өтіңдер әрқашан. Кішкентайларың көп болсын. Аға, тәте, мына қондырып отырған құстарыңыз құтты болсын. Ата-аналарыңды сыйлаңдар әрқашан. Сендермен мақтанатын болсын. Әттеген ай деген күндермен шіркін ай деген күндер көп болсын. Ассалаумағалейкум тойшы қауым. Аға, тәтем, бүгінгі шаңырақтарыңызда болған қуаныш құтты болсын. Қуанышқа ұласа берсін. Сіздерге тек қызық рахатын көрсетсін. Бека досым, Айдана, бүгінгі көтеріп жатқан шаңырақтардың биік болсын. Іші жанға, сырты малғат болсын. Шаңырақтарында тек қуаныш той болсын. Осындай өзімді қоршаған достарым, өзіміздің достарым көп болсын. Ал бәрекелді, ассалаумағалейкум қадірменді ағайын, тойға қайырлы құтты болсын. Ал Бекзат брат, бақытты болыңдар. Бір бастарың екеу болып жатыр, Алла қаласа үлкен жанұя болыңдар. Осы жердегі барша достар, ағайындар, бауырлар сендерге сүйсініп қарайтындай, сендерден үлгі алатындай жанұя болыңдар. Ал енді мен мана тойдың басында емес шамалы кешіп келіп жатырмын, сыртқы киімге арабай өтпеңіздер. Тойға қайырлы құтты болсын, достары болып, бауырлары болып, осы тойға көтеруге келіп отырмыз. Барлығы сенің ықыласың үшін, сенің құрметің үшін осы жердегі достарының барлығының ниеті бір. Сендердің бақытты болғандарың, бақытты болыңдар. Менен бір ән ортаға шақырсақ бірге ән шырқайық, көңіл білдірейік, той билейік. Достардың атынан, достарға деген бір ән болсын. Ал кетіп барша тоқсан. Неге келмей қайда келесің? Өмірдің білдім айда негесің. Достың алдындағы дау болсаң, дұшпаныңнан да пайда көресің. Басыңа бүгін мақта болады, тастай көңілім мақта болады. Бір жау мені күлкі қылғанда, мен үшін жылап тұрады. Бұлтанып тұрып күндей күлемін, дос пен дұшпанға бірдей күлемін. Bir жау менің болмаса егер, көп досым барын білмейтіндерім. Бұлтанып тұрып күндей күлемін, дос пен дұшпанға бірдей күлемін. Bir жау менің болмаса егер, көп досым барын білмейтіндерім. Жексенбі шамырап болады, жүзеге аспас бірақ болады. Bir жау мені күлкі қылғанда, мен үшін көрдіңсің шынақта. Дұшпанға келер деген бұл өкпе, достардың сені жеңер жүректе. Bir жау мені жер қылған кезде, көп досым мені өтетер өкпе. Дос пен дұшпанға бірдей күлемін. Bir жау менің болмаса егер, көп досым барын білмейтіндерім. Күндей күлемін, дос пен дұшпанға бірдей күлемін. Bir жау менің болмаса егер, көп досым барын білмейтіндерім. Бұлтан тұрып күндей күлемін, дос пен дұшпанға бірдей күлемін. Bir жау менің болмаса егер, көп досым бар білмейтіндерім. Бұлтанып тұрып күндей күлемін, дос пен дұшпанға бірдей күлемін. Bir жау менің болмаса егер, көп досым бар білмейтіндерім. Ақтүректі кезегін бергім келеді, Бекзаттың мамасы мен папасына деп бүгінгі той иелерін той төріне асабаның алаңына қалдырайға қарамыз екен.
келдіңіздер? Жанат Рахимовна, ал келіңізші танымаңыз, қалып кетіпсіз Жанат Рахимовна дейді. Край, Нұржамал, Бекзат баламыз бір баламыз екеуі батыр. Балапандар құрған шаңырақтарын құтты болсын, қосағымен қосалар, бізге қызығын көрсете бер. Край мен Нұржамал немере шөбере сүйіп жүре берсін ортамызда. Тек қана осы үйдің шаңырағында тойға келіп бәріміз. Құрметті қауым, музыканттарға да рахмат. Ағай, туыс, құда жілік, бәрін алуын айтып отқан тілек бәрі қабыл болсын. Мінекей, ағай, туыс бауырлар, біздің мінекей тойымызға ортақтасып, бәрін бөлісіп жатқан қандай тойым болсын, мен қандай қиыншылық көріп, қайғы көріп, мұң көргенде осы ортақтасқан осы бауырларым, мінекей жолдастарым, құрдастарым, қатарларым, қайныларым, бәріне мыңдарын алғыс айтамын. Мен жыласам, бірге жылаған, мен күлсем, бірге күлген, сіздерге мың алғыс. Мынау келіп жатқан, сонау Астанадан келіп жатқан қайнаған бар, келініме баласы бар, мінекей сіздерге сонау жерден келіп жатқан көп рахмет. Осы тойдың басы-қасында жүріп жатқан, мынау енді көмектесіп жүрген қайын сіңілдерім, өз бауырларым, бәріне де мың алғыс айтамын. Солардың арқасы осы тойдың өтіп, осындай жағдайға жетіп жатқаны. Мынау сонау Қабырға елінен де келіп жатқан қайныларым, қайын сіңілдерім бәрі, мінекей ұжымдастар, енді мынау ұжым, бүкіл ұжымдағы жолдасымның ұжымы бар, балаларымның ұжымы бар, интернат ұжымы. Міне сіздерге көп алғыс айтамын. Осындай той сіздерде болсын. Мерекелі күндеріңіз көп болсын, уайымдарыңыз жоқ болсын әрқашанда. Мінекей құдалар төрге шыққандарыңыз құтты болсын. Екі жақта балалар бақытты болса, біз қуанышына ортақтасып жүре берейік. Қай уақытта да той болсын. Тойда осындай шаршасақ, тойда шаршайық. Қай уақытта мінекей берекелі күндерің. Екі ортам сендерге айтатыным, екеуің бақытты болыңдар. Екеуің бақытты болсаңдар, ата-аналарың ойнап күліп жүреді. Мынау ешқашанда реніш болмасын орталарыңда. Мен бәрінде көріп көнген адам білесіңдер, не өткен. Алла менде маған қалған уақытта қайғы мұң бермей, бірыңғай бақытты күн берсін, шуақты жүретін осындай денсаулық берсін. Алламнан жатсам тұрым дейтін бір денсаулығым, әрқашанда денсаулығым болып, сендердің қызық қуаныштарыңды көріп, осы туыс туған, жат бауырлармен бірге, мынау келіп жатқан ағаларың, жеңгелерің, бәрін сыйлап жүріңдер әрқашанда. Енді бізден көрген жақсы бізді жалғайды деп сенемін. Айдошыма сенем, өзім секілді бүкіліне ойнап күліп жүре береді. Айдошым, әрқашанда екеуің бақытты болсаң, Бекзат екеуің ойнап күліп жүрсең, қабақ шықпасаң, осы туыстарың, сендердің бауырларың әрқашанда осындай күндерің көп болсын, достарың болсын, ойнап күлетін. Осы қай қонақ келсе де қабағын шықпай келгеннен бері осы шайын құйып, мама, мен атын білмеймін деп, қайнағаларының атын білмегеннен маған солай. Мінекей, балам, мана айтып жатырмын, осы қайнағаларын біліп жатырмын. Қандай кісі келсе де қабағын шықпай, өзім құсап, күліп, ойнап, әрқашанда есігің ашық болсын, шайын құйылды болсын. Алыстан келген мынау қызыл әскерден келіп жатыр, қайын сіңілім Манарым өзі той томалақта осындайда келіп, Манар саған адам әрқашында сенде де той болсын. Осындай тойыңда барып, бәріміз бөлісіп жүре берейік. Осы әрқашанда тойда шаршайық. Сіздерге мың алғыс әрбір уақытта да. Осындай той бәріңізде болсын. Бақытты болыңыздар. Мінекей қанша күннен бері енді мынау бәрі көмектесіп жүгіріп жүрген қыздарыма, сіңілдеріме бәріне рахмет. Мына музыкант балаларға да рахмет. Мінекей той жүргізіп, асаба балам жүріп жатыр. Саған да мың алғыс. Әрқашанда дені сау болсын. Үйіңде болмай осындай той болсын. Мерекелі күндер көп болсын айналайын. Енді құдаларға Ой, бәрекеті, мінекей, анамыз аналық бейілімен рахмет айтып жатыр ғой. Жалпы ағайындар, ана деген бастау ғой бұлақтың. Ана барда сызық алмас сынақтың. Аналарды қадірлейік адамдар, табыс салар кілті сонда жұмақтың. Әрқашанда биік болған бағасы, мұңаймасың барлық жанның анасы.
Ана деген көңіліңнің иесі, ана деген даналардың данашы. Аналарға ауыр айтсақ біз мейлі, бәрібір де алаңдайды, іздейді. Жер бетінде қаншамадан бар шығар, ана бірақ таба алмаймын сіз дейді. Жылулығын жер бетіне таратқан, жылуымен сәби жүзін қаратқан, мейіріммен көркем еткен жер бетің, аналарды жылатпашы жаратқан деп, аналарымыз үшін бір қошемет соғып қойып ағайындар. Ай бәрекелді. Ал ағайын тып-тыныш заман болсын. 2 жасқа көпшілік алан болсын. Ағат әтесіздерге тілегім сол, 100 жасайтын жаман болсын. Бұйыртса осы ұл қыздардан тараған немере көп болып, бұйыртса бір әулеттік балаң болсын. Немеренің қызығын сіздер көріп, пенсияның қызығын солар көрсін. Бір қошемет соқ қойыңыздар. Тойларыңыздарда той қаласын. Ал мінеки мынау жаңадан келген құдаларға біздің арнайы сый-сияпаттарымыз бар. Сіздер құдалар енді мынау Айдын құда мен Гүлжат құдағи бері қарай келсеңіздер екеуіңіз. Құдағиым, мынау Айдын құдам, өткенде құдамын келіп құдалық болып өткен. Енді құдағиыма алтын сақина. Баласына неміз жидеміз бар. Өзіне ішіне көйлек жаулығымен Кәмшат құдаша. Мынау Гүлжаттың апасы Кәмшат келерді. Алтын сақина қамзауымен, көйлек орамауымен. Айтуар нақтал неге мынау құдалала. Міне құдаша, жеңгесі мынау негізінде кімнің Айдын. Алмаса. Алтын сақина құдағиға. Айгерім құдашам. Мынау менің құдашам егеде құда отыр. Менегі қаралда не қыз алып атым. Ал құдашам алтын сақинасы. Кәдесіне кәде оқысын. Әсемай. Ал құдашам алтын сақина. Құдашаға. Екінші Гүлдана құдашаға кел. Гүлдана құдаша кел. Күміс. Аш. Неше көп кісі барсың. Молодец. Ал мынау құдаларға қоржын аяқта сіздерге мейірімді сауды. Мынау жігіт жолдасы мен қыз жолдасы келсін бер қарай. Қыз жолдасқа күміс алқамыз бар. Şimdi al енді жігіт жолдасқа сағатымыз бар. Мынау алған берген не болады дейсің? Ештеңе де болмайды. Екі жақта бала бақытты болса болғаны. Сіздер құдағилар балаларыңызды енді кім болса да уайымдайды. Ешқандай уайым жемеңіздер. Балаларыңыз оқуын оқиды, жоғарғы бітіріп келеді. Осы сіздің жаққа, біздің жаққа бақытты болса болғаны болмайды. Ал екі жақ сендер бақытты Алағайындар, манадан бері көкейлеріңізде сұрақ тұрған шығар. Тырыс сақтайық, әреті келсе. Манадан бері көкейлеріңізде сұрақ тұрған шығар, жас болса да бас болып той басқарып жатқан бұл қай жақтың баласы деп. Мен де бөтен емеспін, осы ауылдың баласымын ағайындар. Бердіғаз деген бір елмін. Сарыларға жиенмін, Майбасарларға күйеумін. Осы Амангелді мен Арқалықтың топырағын басып жүріп, мен өзімше атандым ғой ақын жігіт.
1997 жыл туғаным, 15 жасымнан өнер жолын қуғанмын. Бүгінде мінеке Аллаға шүкір халық ел танып біліп жатқан асаба жігіт болғанмын. Темекі ауызға салмаймын, ішімдік ұрттап алмаймын. Реті келсе осындай тойлардан қалмаймын ағайындар. Тойларыңызда ән жырғап жатырыңдар, тойыңа осындай ән шашуым бар. Тойда отырған ағайын Алла жазса, шаңырақтарыңызда той болса, бізді сол тойға қызмет етуге шақырыңдар деп бір қошемет жасап қойыңыздар. Бәрекелді. Жерінде төс көрмеген сардаланың, тербеді ғой сызылта салған әнің. Алдарыңызда алыста болса 6 сағаттық асабаның рөлін сомдаған Бертағының немересі Атман Бақытжанның баласы Рүстем деген мен болам, айта жүріңіздер. Ай, бәрекелді ағайындар. Ал ендеше мінекі кереметте Ақтастарханымыздың илахиямиде бақпатасын алып алсақ құдаларынан, е? Ал құда болсын. Құдайым қолдасын, ешқанандық қолдасын. Рақт берсін, біріңді сақтасын, абырой берсін, аман сақтасын. Жалқанның байлығын берсін, дейінің саулығын берсін. Дастарханның берекесін берсін, небесі де қайырымен берсін. 2 жас бақытты болсын, өмірлі шүрлі болсын, ғұмырлы болсын. Ой, бәрекелді. Мінеки, жаңа осы күнгіден Аллаға шүкір халықтың қарғысы емес, алғысын алып жүрген азаматтың ғой, сіз бір қол жайыңыз, мен бір сізге бата беріп жүрейін. Қол жайып жүріңіз. Ал егер жасыңыз 70-те 80-ге жете берсең, 80-нен 90-ға өте беріңіз. Жасыңыз 120-ға келгенде қайта кетсеңіз, кете беріңіз. Ал әке, 100 жасаңыз, мінеки, бата берген сізге шапан береді дейді. Ой, бәрекелді, әйеліңізде шапан жоқ қой. Көрін қараңдар шапалап соқпасын я. Ал ағайындар, жайын той болсын я. Коронавирусты да пысқырмай, ысқырып тойда билеп жүрген қазақ туған деген менің той болсын, аман болыңыздар, тек қана тойда жолығайық.